Инновациялық технологияның майталмандары бүгін Астанада бас қосты. Осымен 11-ші рет ұйымдастырылып отырған конгрессте маңызды деген 4 мәселе қаралды. Бұл энергетика, жаңа материалдар, агроөнеркәсіп кешеніндегі қайта өңдеу, сонымен қатар ақпараттық және коммуникациялар технологиясы. Аталған бағыттарда соңғы 1 жылда 100-ге асқан үздік 26 жоба арнайы көрмеге қойылды. Ал шараға қатысушылардың арасында отандық және шетелдік сарапшылар, тіпті Нобель сыйлығының лауреаты Рая Квон Чунг та бар. Олар соңғы жылдар ішіндегі Қазақстандағы инновациялық жетістіктерге тоқталып, болашақ әлеуетін талқылады. Именно индустриальное инновационное развитие. Инновациялық дамудың қарқыны көп жағдайда сандық желілердің инфрақұрылымына байланысты болып келеді. Ол жағынан Қазақстан біраз жетістіктерге жетті. Мәселен, ұялы байланыс абоненттерінің саны жағынан біз 5-ші орынға көтерілсек, ауылдарға интернет тартылып, ғаламторды пайдалану бойынша әлем елдері ішінде 61-ші орынға шықтық. Электронды үкіметті дамыту бойынша да үздік 30 елдің қатарындамыз. Алайда уақыт бір жерде тұрмайды. Сондықтан біздің министрлік сандық Қазақстан атты жаңа бағдарламаны даярлап жатыр. Оның ішінде ел экономикасын инновациялық рельске қою мәселесі де бар. Біз дәстүрлі жоғары көмір сутекті экономиканы дамытуға барымызды салдық. Бірақ қазір уақытта заманда өзгерді. Сәйкесінше бағытымызды да ауыстыруымыз керек. Әсіресе шикізатқа қатты тәуелді емес дәуірге аяқ басуымыз қажет. Осы тұрғыда инновациялық технологиялардың атқарар рөлі зор.